бірінші сынып оқушысы Жұмабаева Айжан. Мағжан Жұмабаев, мен жастарға сенемін. Арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты, мен жастарға сенемін. Көздерінен от ойнар, сөздерінен жалын бар, жаннан қымбат оларға әр, мен жастарға сенемін. Жас қырандай балапан, жарып қанат ұмтылған. Көздегені көк аспан, мен жастарға сенемін. Жұмсақ мінез жібектер, сүттей таза жүректер, қасиетті тілектер, мен жастарға сенемін. Мағжан Жұмабаев, Шолпанның күнәсі. Шолпан Сәрсенбайға шыққан жылы, баласыз өмірдің қызығы жоқ қой деп аузымен ғана айтушы еді. Шолпан шынында да бастапқы жылы бала керек қылмады. Жысыған нау, бала бере көрме деп тілейтін еді. Балалы болсам, әдебі өмірім бұзылмады-ау деп ойлайтын еді Шолпан. Осы ойлармен талай түндерде, талай таң мезгілінде Тәңірден бала берме деп тілеп еді. Затында баланы жек көргендіктен емес, ерімен екі нәзік махаббат жібі үзілмеу үшін бала болмауы тілеп еді. Шолпан құрсақ көтерген жоқ. Құрсақ көтермегеніне Шолпан шын разы еді. 3 жыл бойы ерде ешбір уақыт бала жоқтамаған еді. Шолпанның бала болмасын деген ойы да бірақ ақ түнде өзгеріп шықты. Құрбысы Нұржанның балаларының тәтті қылықтарын әңгімелеп айта бастады. Сәрсенбай әңгімесінің арасында жай сөздің екінімен бағалы үй базар, баласыз үй мазар деген сып-сырасу дегенде ертегідей әдемі өмір құл мазарға айналайын деп тұрған жоқ па? Осы түнен былай қарай Шолпанның бар ғана тілегі бала болды. Жысыған нау, бала берегір деген тілекті жанынан жақын ері Сәрсенбайға да айтқан жоқ. Шолпан жүрегіндегі жарыны ешкімге айтқан жоқ. Шолпан Сәрсенбайға шын ренжуші еді. Сәрсенбай неге бала деп аузына алмайды. Сөз жоқ, Сәрсенбай бедел, сондықтан бала жоқ. Ұрлық қылда мал тап, ойнас қылда бала тап. Шолпанның осы күнәлі ойлармен уланып, ыстық жасқа шомылып жатқаны Сәрсенбайға тигенін 8-ші жылы еді. 3 айдан бері күнәлі ойларын ойлап отыр еді. Бір айт болады. Шолпан күнәға белін беріп байлаған. Әзімбай мен Шолпан Сәрсенбайдың кезіне шөп салады. 5 жыл бойы санадан сарғайып күткен тілегі болды. Уланған өмір гүлденді. Махаббат жібі үзілді. Өмір бұзылды. Бәріне лағынет жалсын, балаға лағынет жалсын. Иттің ғана баласы, мен сенен бала сұрадым ба? Мен саған бала тауып бер дедім бе? Шығарма дыбысыңды, өлтірем мен сені. Итті, әйтеуір ол маған қаттың болмайды. Талақ болсын, талақ. Күн мен таласа Шолпан да өмірімен қоштасты.